Әкем өзі 18 жылғы адам ғой, ескінің адамы жалпы. Партиялық қызметкерлер өзі курортқа жібереді, Кавказға. Құдай Кисловодск ма, басқа жерме білмеймін. Өзі бір әр нәрсеге бір таңғалып, қызық тақшы адам. Бір бөтен жерге барған соң ел жер көрейін деді ме, қаланы аралап көргенде таулы жер ғой, Кавказдың өзі. Таудың арасында жүріп адасып кеттім дейді. Сөйтіп жатқанда тауда күн жарық болып бірден батады ғой. Күн батып отырсын, қараңғыда не істерін білмей, сол аулаларда жаңағы санаториумды ма, курортымды таба алмай жүретін бе. Бір кезде алдымнан біреу шықты, бір бала шығып, жас бала шығып еді. Сосын балам айтып жүрші деп жаңа жерде орысша сұрай бастадым, орысшамды нашарлау екенін білдім. Қазақсыз ба деп айтты. Иә, қазақпын дедім. Тоқтаңыз. Қазақша жас бала сөйлеп қойды. Тоқтаңызшы, жүріңізші, менің атама барайықшы деп айтты. Атаңды айтып еді, атасы не үшін деп. Жоқ, жүріңізші, мына жақын жерде деп, бір үйдің ауласына кіріп барып, ауласы кең, бақуат көрінді дейді. Ауқатты екені көрініп тұр дейді. Сөйткенімізде болған жоқ, сақалы белі бардан бір Кавказдың шалы дейді. Сол алдында шықты. Сөйтім, ата, мынау қазақ көрсеңіз өмірі үйге шақырмай, дәм татырмай жіберме деп едіңіз, мен қазақ әкелдім деп, ана шаруасын тастай салу, ассалаумағалейкум, уағалейкум ассалам. Дастархан жайып, қой соятын болды, өзім еті сағынып жүргенмін, ана курорттың еті бірдей халал білді қарам, жей алмай сол жұмыртқа балық қана жеп жүрген басым еті сағынып жүретін дейді. Қойды шалып жіберді жаңа жерде. Түнімен әңгімелестік дейді. Сонда жаңа шалдың айтқаны. 77 ұрпағыма үшін өсиет қалдырдым. Бір қазақты осы жерден көрсеңдер, үйден дәм татырмай қайтармаңдар. Біздің аман жүргеніміздің, аман қалуымызға себеп болған ол халықтың жақсылығын ұмытсаңдар, Құдайды ұмытқан боласыңдар. Адамның жақсылығын білмеген Алланың жақсылығын білмейді деген. Осы өсиетті қалдырдым. Мына келіп мен шаңырағымнан дәм татып отырғаным, осы бір шексіз шүкіршілік қыламын деп. Жамбылға келген жаңағы шешендер ғой. Мына жақтан соның бір қызығын, рахатын көрдім деп, әкем кен күліп осы әңгімені айтып отырады дейді. Қазақ халқы ағайынды жолдастар, гүлдеген біздің таулардан, қара алтын майлардан, шешенен көш халқынан сәлем сізге, Қазақстан. Қазақтар, бай болыңдар қазақтар. Ей, тауда құлылдаған жылқың болсын, ашыда қозыдаған қойың болсын. Балалардың мінгені жорға тай болсын. Жорғалатып келгенде бай көңілі жай болсын. Дастарханың тоқ болсын, ішкен чайың май болсын. Қазақ халқы жолдастар, гүлдеген біздің таулардан, қыры алтын майлардан, шешенен көш халқынан сәлем сізге, Қазақстан. Deze xonanım vaxtday bəxlət, hüsnüsə irs əsməlli oyl, hadüh əhiyik oğul teyiz, çalu dolqı deynəm oyl. Let's go.